Солтүстік Қазақстан облысында жұмыспен қамту 2020 бағдарламасына қатысқан тұрғындар ашқан кәсіптерін кеңейтуге құлшынып отыр. Осыдан 2 жыл бұрын роман қойын өсіре бастаған Николай Шульц енді дорпер тұқымын көбейтуге ынталы. Тың бағдарламаның игілігін жұмыссыз жүргендер де көрді. Оған аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы көз жеткізіп қайтты. Романовские овцы очень самостоятельные. То есть они сами пасутся без пастуха. Сами приходят и сами уходят, сами приходят домой. Николай Шульц солтүстік Қазақстан облысында роман тұқымды қойларын бірінші болып баға бастаған жан. Бүгінде оның шағын ғана шаруашылығында 160 шопан ата төлі бар. Бұл арша тұяқтылар жылына 2 рет қоздайды екен. Еті де құнарлы. Мясо у них, как сказать, оно вообще лишь... Бұл қойдың еті дәмді, жұмсақ, тұщымды келеді. Әрі майсыз. Сондықтан болар сұраныс көп. Тұтынушылар Қазақстан бойынша хабарласып жатыр. Қазіргі уақытта 2500 басқа тапсырыс бар. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы екі қолға бір күрек таппай жүрген жандардың да үміт отын жақты. Анатолий Лукашевич аграрлық техникалық колледжін бітірген. Жас маман тиісті мекемеге жүгініп мамандығы бойынша жұмыс тапты. У меня был диплом. Диплом алып, жұмыссыз жүрдім. Әкімшілікке барып, өтініш бердім. Көп ұзамай, ұсыныста түсті. Нанға ақша табу керек. Өзім мал ұстаймын. Соның жемшеуі бар. Ара тұра әпкемнің оқуына да көмектесіп тұрамын. Аққайың ауданында бағдарлама іске асқалы 87 жоба мақұлданып, 166 миллион теңге жұмсалды. Бұл жұмыссыздық мәселесін шешуге оң ықпал етті. У нас открылось вот СТО. Бізде техникалық қызмет көрсету станциясы тіс емдеу орны ашылды. Онда қосымша балалар кабинеті мен дәріхана жұмыс істейді. Ал әлеуметтік жұмыс орындарын ашуға осы жылы 3 миллион 800 мың теңге бөлініп, 16 адам еңбекпен қамтылды. Бағдарлама қатысушылары тағыдан несие алуға талпынып отыр. Николай Шульц енді дорпер тұқымды қойларын алып көбейткісі келеді. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Төлеген Иманов, 24 KZ.